Еліміздің шығысында әлі де қауіп басым. Толасы жауған жаңбыр мен өзен суының көтерілуінен Шығыс Қазақстан облысының Күршім мен Топтерек ауылдарының байланыстырып тұрған көпірді су шайып кетті. Салдарынан тұрғындар сыртқа шыға алмай қалды. Қазір жол жабылып, бекет қойылған. Ал Аягөз ауданындағы ахуал оңала бастады. Үйлерге кірген су сорылып, тұрғындар уақытша мектепке орналастырылған. Облыстағы жағдайды тұрақтандыру үшін Ішкі істер министрлігінің жеке құрамынан 1000-ға жуық адам мен 280-нен астам техника жұмылдырылды. Арнайы комиссия құрылып, шығын көлемі анықталды. Соңғы бір тәуліктің ішінде 112 желісіне 3000-нан аса тұрғын хабарласқан. Әр өтінішті жергілікті жедел штаб қарастырады. Осылай деген төтенше жағдайлар комитетінің ресми өкілі жауын шашынның әсерінен еліміздің өзге де өңірлерін су басуы мүмкін екенін айтты. Қазгидрометтің берілген дауылды алдын ала ескерту бойынша Шығыс Қазақстанда әлде қауіп бар. Сондай-ақ жаңа аласа таулардан су ағуы әсерінен мүмкін Қарағанды облысында, Қызылорда облысында және Алматы облысында осындай және жауын-шашынның әсерінен болып қалуы мүмкін су тасқындары.